MLM бизнес деген бұл ұзақ мерзімді бизнес. Және былайша қарасақ, MLM бизнесті не деп атасақ болады? MLM бизнес бұл құмыра. Құмыра деген құты, яғни құмыраға. Мысалға сіз құмыраға не құясыз? Сіз соны ішесіз ғой. Мысалға сіз құмыраға қымыз құйып, ода су іше алмайсыз ғой. Я болмаса қымыз құйып, оның ішіне напиток іше алмайсыз. Оның ішіне бір шай құйып, басқа кәдімгі басқа нәрсе іше алмайсыз ғой. Сол сияқты MLM бизнес бұл құмыра, яғни сіз бұл MLM бизнеске не құясыз, соны аласыз. Көрдіңіз бе, сіз өзіңіздің жақсылық, адамға деген жақсылық ойыңызды, жақсы ниетіңізді құйсаңыз, сіз не аласыз? Жақсылық аласыз, жақсы ниет аласыз. Адамдарға табысқа жетуді мақсат қойып, сол нәрсені құйсаңыз, сіз өзіңіз сол табыс аласыз. Түсіндіңіздер ме? Жалпы енді қазір MLM бизнесте ақшадан басқа не алдыңыздар? Не аламыз деген сұрақ қойса, қараңыздар, сіздер таңертең ерте тұрып, өміріңізді жақсы жаққа, денсаулығыңызды жақсы жаққа өзгерту, қаржыңызды жақсарттыңыздар, мінез құлықты жақсарттық, кітап оқыдық, өзіміздің әдетімізді жөндедік, олмен қатар өзімізді ғана жөндеп қоймай, айналамызда адамдарды жөндетіп жатырмыз. Көрдіңіздер ме? Бұдан басқа барлық нәрсе енді ақшаға тіреуге беруге болмайды ғой. Кейбір бақытты ақша талап етпейтін бақыттар бар, бұл бақыт не? Өзіміз көңіл күй жүрсек, бұдан басқа қандай бақыт керек? Біздің ата-анамыз, отбасымыз, туған туысқандарымыз бізге поддержка беріп, оларға жақсы жаққа өмірді өзгертуге біз поддержка берсек, одан басқа енді қаржы жағынан басқа қандай бақыт бар, былайша айтсақ, қарап отырсақ, мысалы қараңыздар, өнімдерді пайдаланған адамдар, бала сүймеген адамдар, бізде нәтижелі бар, бала сүйіп жатқан адамдар бар. Өз денсаулығын, аллергия, 7 жыл бойы аллергиядан құтыла алмаған адамдар, аллергиясын құтылғандар бар, мысалға. Денсаулық аласыздар бұл жерде ақшадан басқа, қараңыздар. Былайша айта берсек, ақшадан басқа MLM бизнес алатын нәрсе көп. Сонымен қатар MLM бизнесте сіз еще көп ақша табасыздар. Енді витаминдер деген бар да, MLM бизнестағы витаминдар жиынтығы деп айтсақ. Витаминдер жиынтығы, мынандай витаминдер жиынтығын атап өтеді Александр Бухтияров. А витамині дейді, жеке тұлға бостандығы. Қараңыздар, бұл витамин ба? Витамин. Өзіңіздің уақытыңызды өзіңіз басқарып жүрсеңіз, бұл сіздің өмірге деген уақытыңызды өзіңізді дамытуға деген жеке тұлға ретінде өсуіңізге сіз көп уақыт бөлесіз. В витамині компания тұрғысынан сыйластық пен марапатқа ие боласыз. С витамині сіз көмектескен адамдардың алғысын аласыз. Д витамині саны да сапасы да жоғары араласатын ортаға ие боласыз. Жалпы енді сіздер бұл неге MLM бизнесті айттым? Яғни сіз тығыршықтан шығу үшін сіздерге, яғни көбінесе менің беретін кеңесім және көп миллионер кісілердің беретін кеңесі MLM бизнеспен айналысу керек. Яғни сетевой маркетинг. Бұдан негізі адамдар көбінесе неліктен жаңағы айттық, неге бағаламайды, неге қорқытады. Керек емес адамдардан кеңес алады, өзіне сенбейді, күнделікті үйреніп қалған тіршілігінен шыққысы келмейді, тәуекелге бел буғысы келмейді. Біз білеміз, тәуекел етпейінше біз жетістікке жетуіміз екіталай. Бір нәрсеге жармасып жабысуға отырсақ, біз одан айырылмаймыз, сонымен ғана өмір сүріп кетеміз. Біз сол нәрседен, керек мәселеден айырылсақ қана, біз басқада мүмкіндіктерді көреміз ғой. Ал басқада мүмкіндіктерді беретін бұл MLM бизнес қана. Сондықтан тағы да қайталап айтатыным, сіздердің істеп жатқан істеріңіз бұл игілікті іс, бұл адал іс, бұл шыншыл іс, бұл заңды іс, бұл тұрақты және ұзақ мерзімді сенімді бизнес. Қараңыздар, Сондықтан өздеріңізді сенімділеріңізді арттыру үшін сол мақсатта бүгінгі осы онлайн тренингті осы MLM бизнесқа арнадым. Сіздер еш уайымдамаңыздар, ешқашан қорықпаңыздар. Сіздердің істеп жатқандарыңыз бірінші кезекте заңды, егер заң жағынан қорқатын болсаңыздар, бұл заңды. Адал, шыншыл, тұрақты, нақты, сенімді, өнімдері де адал, компания президенттері де адал, маркетинг жоспары да адал. Басқа не қорқасыздар? Сіздерге мысалға таңертең өмірлеріңізді өзгертуге көп септігін тигізіп жатыр да, MLM бизнес былайша қарасақ. Сондықтан ештеңеден қорықпаңыздар. Және сондай адамдарды көбейте беріңіздер. Жалпы енді былай ғой, мысалы кеше Роза Қожахметқызы мынандай бір пікір айтты да маған. Мысалы қараңыздар, өсімдік, гүл, жеміс жидек, ол беретіні, бермейтіні неге байланысты екен?
мына аралардың опыление жасау екен. Араны білеміз ғой, біз өсімдіктерді, гүлдерді ара опыление жасайды. Ол опыление жасап қоймай, ол еще бізге бал береді, ара былайша қарап тұрсақ. Сонда дейді да, бірақ қараңыздар, сол кезде әкем бақшамен айналысып жатқан кезде анам келіп қалды, Роза Қожахметқызы, яғни бүйтіп жататын, абрикостың бәрі бере ма деді да, черешняның бәрі күшті әдемі өсіп тұрды да, бақшада сіздерге көрсеттім ғой, сол бақша черешня бәрі әдемі гүлденіп тұр да. Сонда сұрады да анам әкемнен, гүл деген барлығы черешня бере ма деді. Жоқ деді. Неге деді? Бұл гүлдердің барлығын, қай гүлін ара опыление жасады, сол гүлдер яғни жеміс-жидек болып шығады деді да. Сонда қараңыздар, көп гүл өсіп тұр, бірақ ара опылять еткен нәрселер ғана жеміс-жидегін ғана береді. Бұл жерде сол сияқты бизнеста неге барлығы жетістікке жетіп кетпейді, неге барлығы миллионер болып кетпейді. Сондықтан жаңағыдай қандай нәрсені опыление жасалады, яғни кім қандай опыление алады, сол ғана жемісін береді. Сондықтан ол барлығы неге миллионер болып кетпейді, барлығы неге, бұл өмірдің этабы да, біреулер келеді, сыншыл болып келеді, біреулер келеді, уақытша істеп көрейін деп келеді, біреулер просто үйде ішіп отырғаннан айналысады. Ал бұл, бірақ былайша айтқанда, бұл MLM бизнес, бұл серьезно қарайтын адамдар ғана жетістікке жетеді. Сондықтан біреу келеді, біреу 10 балл жабады да, ары қарай істемей қалады. Біреу келеді, тұтынушы болып кетеді. Біреу келеді, 150 балл, бір жақсы балл жабады, бірақ ары қарай жетістікке жете алмай қалады. Бұл адамның өзіне байланысты. Барлығына гүл дейді, барлығы, бірақ жаңағыдай опыление жасалған жеміс-жидектер ғана шыққан сияқты. Бұл кімге опыление жасалынады, яғни беріліп жатқан білім, өзінің шешіміне байланысты қойып жатқан мақсатына қалай кім қозғалады, солай жеміс-жидегін алады. Сондықтан сіздердің командаларыңызға, өздеріңіз айналаңызға осы MLM бизнес туралы, осы заңдылықтарды, осы витаминдерді, осы MLM бизнес туралы осындай ақпарат беріңіздер. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Жалпы MLM бизнес деген осы. Енді айта берсек, бұл ауыз толтырып айта беретін нәрсе көп. Бір кітаптың өзі барлығы арналған, осы MLM бизнеске арналған, және 2 сағаттық тренингтер бар. Рэнди Гейджтің 1 күндік тренингі бар MLM бизнес туралы. Сондықтан еш қорықпаңыздар, сіздер ештеңе жоғалтпайсыздар. Өткенде біреу сұрап жатыр, салықты қалай деп. Салықты компания төлеп қойып отыр сіздер үшін. Сіздер несіне ойынбайсыздар? Ал сіздер бір бизнес бастасаңыздар, міндетті түрде салық төлейсіздер. Бір жұмысқа тұрсаңыздар, сіздерді мысалға таза оклад деген нәрсе бар ғой, сіздің пенсионыңыз ұстап қалады, социальныңыз ұстап қалады. Сол сияқты бұл бизнесте ондай нәрсе ештеңе ұстамайды. Сондықтан ештеңе қорықпаңыздар.